Алматыда тау бөктеріндегі ірі құрылыс нысаны сүріліп жатыр. Ғимаратты бұзу туралы шешімді Медеу аудандық соты шығарған. Қала құрылысын бақылау басқармасының хабарлауынша ғимарат заңсыз салынған. Меншігесінің қосалқы нысанды тұрғызуға рұқсат құжаты болмай шықты. Оған қоса құрылыс талаптарын ескермей, шығармашылық тәсілмен салынғандығы анықталды. Мұның бәрі тексеріс барысында белгілі болды. 550 шаршы метрге жуық нысанды сүру жұмыстары бүгін сот орындаушыларының қатысуымен басталды. Ал меншік иесі талапты орындамаған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды.